Как приказывать на казахском языке? Бұйрық рай, екінші жақ. Берем местоимение второго лица. Сен, сендер, сіз, сіздер. Добавляем к нему глагол. Сейчас покажу на примере нескольких глаголов. Алу – брать, беру – давать, демалу – отдыхать, ашу – открывать. Тут все глаголы стоят в неопределенной форме. Нужно убрать суффикс «у», чтобы сделать чистый корень. Дальше можно к ним добавлять окончание первого, второго, третьего лица. У местоимения сен в повелительном наклонении нету окончаний. Сен ал, сен бер, сен демал, сен аш. Можно даже не использовать слово сен, сказать только глагол, и смысл останется тот же. Шаиш – пей чай, жұмыс істе, работай, кітап оқы, читай книгу, алма же, съешь яблоко. Сендер – вы. Используйте, когда собеседники младше вас, либо ровесники, либо у вас дружеские отношения. Тут к глаголу добавляете окончание ыңдар, ыңдер, ыңдар, ыңдер. Сендер алыңдар, сендер беріңдер, сендер демалыңдар, сендер ашыңдар. Можно не использовать слово сендер, оставить глагол с окончаниями ыңдар, ыңдер. Смысл будет тот же. Шай ішіңдер, жұмыс істеңдер, кітап оқыңдар, алма жеңдер. Сіз, вы, вежливая форма второго лица, окончание ыңыз, ңіз, ыңыз, іңіз. Сіз алыңыз, сіз беріңіз, сіз демалыңыз, сіз ашыңыз. Шай ішіңіз, пейте чай, жұмыс істеңіз. Работайте, кітап оқыңыз, читайте книгу, алма жеңіз, съешьте яблоко. Сіздер, вы, используйте, когда уважаемых собеседников больше одного. Сіздер алыңыздар, сіздер беріңіздер, сіздер демалыңыздар, сіздер ашыңыздар. Шай ішіңіздер, жұмыс істеңіздер, кітап оқыңыздар, алма жеңіздер. Достар, мы изучили повелительное наклонение второго лица, бұйрық рай. Теперь мой приказ. Арнаға жазыл, лайк бас, пікір қалдыр.